Ауғанстан президенті Хамид Карзай Баграмдағы әскери базаға күтпеген жерден барған ақш президенті Барак Обамадан кездесуден бас тартты. Дегенмен Карзай ақ үй басшысын Кабулда қабылдауға қарсы болмаған. Ал Обама елде өтіп жатқан президенттік сайлауға араласпау үшін Ауған астанасына баруға ниет білдірмеген екен. Бұл келеңсіз жайттан кейінде ақ үй басшысы Баграмда сөз сөйлеп, ақш Ауғанстандағы терроризмге қарсы күрес миссиясын және жергілікті қауіпсіздік күштерін жаттықтыруды жалғастыратынын жеткізді. Сонымен бірге Обама Ауғанның болашақ билігі Кабул мен Вашингтон арасындағы қауіпсіздік келісімін бекітетініне сенім білдірді.